Енді спорт ақпараты. Бәйдібек ауданда футболдан облыстық турнир өтті. Дәстүрге айналған жарыс биыл 11-ші рет ұйымдастырылып отыр. Оған облысымыздағы аудандардан 7 команда қатысып, өзара мықтын анықтады. Ал сайыстың ұйымдастырушысы ауданның құрметті азаматы Әбілдәбек Шардарбеков. Ауыл спортын дамыту мақсатында ұйымдастырылған жарысқа келген 7 командада әр ауданның мықтылары. Женгіпаз болуға дайын. Сондықтан болар жарыстың барлық ойындары тартысты өтті. Алғаш болып алаңға шыққан Созақ ауданының аяқ топшылары мен түлкі басты ойыншылар бір-бірінен айласын асыра алмады. Таразы басы тең түсті. Сонымен екінші айналымда созақтық спортшылар алаң иелері бәйдібектік ойыншылармен кездесті. Жылға келіп осында осы сәуір мамыр айларында осындай турнир өтіп жатыр. Жылға соланды жеңген команда алып кетеді болса да өткен жылы Бәйдібек ауданы жеңіп алған болатын тұғын. Ал енді бүгін оның бәрі енді белгілі болады. Сайыста жеңімпаздар жалпы ойын барысындағы жинаған ұпайлары бойынша анықталды. Ал жалпы нәтиже бойынша Бәйдібек, Созақ, Түлкібас аудандарынан келген командалар өз қарсыластарынан басым түсті. Сөйтіп ұйымдастырушылар тарапынан тағайындалған бағалы сыйлықтармен марапатталды. Дәстүрлі 11 жыл көлемінде өткізіп келе жатқан турнирді бүгін осы ауданымыздың орталығында жасөспірімдерді мектепте тәрбиеленіп жүрген жастарды ауданның орталығына жинап, ағамыздың атындағы турнирді бүгін тағы да пердесін ашқалы отыр. Спорт болғаннан кейін міндетті түрде жеңімпаз жалғыз болады. Айтып өту керек, ауданда жастарды спортқа тарту мақсатында ауқымды жұмыстар атқарылып келеді. Солардың бірі жеке азамат тарапынан ұйымдастырылған осы шара. Бәйдібек ауданынан Мақсұт Айтжанов, Ерлан Абзалұлы, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.